Рахмет. Мен біріншіден осындай сөйлеуге, анонимді алкоголиктер достастығы туралы айтуға мүмкіндік беріп отқандарыңызға рахмет айтам. Сіздердің осы анонимді алкоголиктер достастығына қызмет етіп жатқандарыңызға көптен көп рахмет айтам. Енді өзім жайында айтқым келсе, мен алкоголик болам деп өмір ойлаған емеспін. Алкоголиктерден өзімді әрдайым жақын ұстамайтынмын, өте ондай адамдарды арақ ішкен адамдарды өте жек көретінмін, өзімнен өте төмен санайтынмын. Бірақ бұл өмір ғой. Сондықтан бірінші жолдасымнан осы арақтың қырсығынан ажырасып, 3 баламен қалған кезде күн көру үшін базарға барып, сауда істеп, сол жерде ішімдік ішіп үйрендім. Ең бірінші рет ішкенде біртүрлі ішкі дүниемі ұнап, сөйлеу қабілетім асып, адамдармен жақсы тіл табысып, көңілім көтерілген үшін осы араққа жақындай бастадым. Бірінші 5-6 жыл қонақ күтуге, туған күн, тағы бірдеңе деп арақ ішсем, ал кейін бұл арақ кәдімгідей ішкі дүниемі сіңе бастапты. Мен оны байқаған жоқпын. Кейін үйдегі әпкем, анам айта бастады, арақ сені жеңіп баратыр деп. Мен оған мән берген жоқпын. Кейін 10 жылдың аралығында мен бұл арақпен күресе бастадым. Жеңудің жолын іздедім. Өте қиынға түсті. Бұрын жұмысымды тастамай қызмет етсем, кейін жұмысымды да босата бастадым. Балаларға да көңіл бөлмейтін жағдайға жеттім. Мысалы, тіпті ең соңында мен арақтың жеңгені сонша, мен өзім сұрандым наркологияға. Мені бәлнеске жатқызыңдаршы, мен өзім жеңе алмайтын түрім бар деп. Сондықтан мені бәлнеске жатқызды, 3 рет, 4 рет жаттым, кодироваться еттім, қаншама емшілерге бардым, осы арақтан арылам деп. Бірақ өз бетіммен жеңе алмадым. Кейін мешіттерге де бардым. Әртүрлі мынау ішкі дүниемде не болып жатқанын айтқым келетін біреуге. Бірақ сондай адамдарды да ешқашан таба алмадым. Мен ойлайтынмын да, мешітке барып, біреуге ішкі сырымды айтсам, осы арақтан қалай арылуға болады, не істеуге болады деп айтқым келетін. Бірақ ондай жерден де ешкімді таба алмадым. Сөйтіп қаншама анамның көңілін түсіріп, бүкіл ағайын бауырларымды, балаларымның көңілін түсіріп, арақтан жеңіле бастадым. Мысалы, сол уақытта, осы соңғы кезде маған арақты аласың ба, әлде балаларыңды аласың ба десе, менің сондай төменге жеткендігім сондай, арақ мені жеңгені сондай. Мен сол арақты таңдайтын шамаға жеттім. Ол өте ауыр, өте қиын сондай кезең болды мен үшін. Бірақ сонда да күресуімді мен тоқтатпадым, іздендім. Ең соңында үлкен қызыма келіп, қанша жерден балаларымнан ұялсам да, бірақ айтады ғой, ауруын жасырған өлер деп. Сондықтан мен қызыма келіп айттым, мен бұл ауруды жеңе алмайтын болдым, маған қандай көмек бере аласыңдар, мен барлығын тыңдаймын, барлығын жасаймын деп. Сол кезде маған қызым айтты, мен де мама іздендім, бұл енді тағы бір әдісі бар екен. Мен бір шетелдік кино, американдық кино көргем, анонимді алкоголиктер достастығы туралы. Ол достастық осы біздің Қазақстанда да бар екен, осы Астана қаласында да бар екен. Сондықтан соған барасың ба деп сұрады.
Әрине, менің өмірім қыл үстінде тұр. Мен осы арақтың қырсығынан балаларымнан айырылып қалайын деп тұрмын. Балаларымның сенімінен айырылғаным бір, екінші менің ер жеткен балаларым менен теріс қарап кетейін деп тұрды. Сондықтан мен келісім беріп, осы 2018 жылы 21 шілдеде алғашқы рет осы анонимді алкоголиктер достастығының табалдырығын аттадым. Мен сол күнді өзім үшін өте бақытты күн деп санаймын. Өте менің өмірімнің өзгеруіне, жаңа өмірге аяқ басуымның бірінші қадамы деп есептеймін. Себебі сол жерге келгенде мені өте жақсы, сондай бір мейіріммен жақсы қарсы алды. Мен сол жердегі анонимді алкоголиктер тобының мүшелері. Екіншіден, ол кісілер өздерінің өмірдегі тәжірибелерімен бөлісе бастады. Одан қалды өздерінің сауығу мерзімдері туралы бөлісті. Білмеймін, солардың барлығының маған сондай жақсы көңіліме орныққаны ма, қандай күштің маған көмектескенін білмеймін. Сол күннен бері менің ойымдағы, санамдағы күнде-күндегі мақұлық іш деп, арақты қайдан табасың, тауып іш деп айтып тұратын ойдың бәрі кетті. Мен соған өте қуаныштымын. Бүгінгі күні мен осы анонимді алкоголиктер достастығына әр тобына қатысам. Бұл Нұр-Сұлтан қаласында 6 топ жұмыс істейді. 6 топ жұмыс істейді. Бұл жерде 12 қадамдық бағдарлама бар. Сол бағдарламамен жұмыс істеу үшін мен өзіме тәлімгер алдым. Тәлімгер, наставник дейді ғой, спонсор дейді. Сол тәлімгерді алып, тәлімгермен бірге сол 12 қадамдық бағдарламаны бастап кеттік. Ол бағдарламаны мен қазір аяқтадым. Сол бағдарлама арқылы мен жоғарғы күштің кәдімгідей күшін сезіндім. Мен осы жерге келіп, Құдайды таптым десем де болады. Құдайға деген нағыз адал сондай жолды таптым десем болады. Себебі мен өмірді өте рухани азып, тозып, жол іздеп жүрген адамның бірі болдым. Осы міне анонимді алкоголиктер достастығының жаңағы бағдарламасының, 12 қадамдық бағдарламасының арқасында мен жаңа өмір бастадым. Рухани байлыққа, өзімнің отбасыма деген көзқарасым, жан-жақтағы өмірге көзқарасым барлығы өзгере бастады. Тап қазір менде 2 жыл 9 ай сауығу мерзімім, тазамын. Мен ішкілікті аузыма алған жоқпын. Міне 2 жыл 9 ай. Менің өмірім, өтірік айтпаймын, 180 градусқа өзгерді деп айтсам, артық айтпаймын. Себебі менің жаңағы балаларыммен қарым-қатынасым қазір өте мейірімге толы. Анаммен қарым-қатынасым өте мейірімге толы. Анамды өте қадірлеймін. Қазір күнде таңертең анама мен сені жақсы көрем деп көзінен сүйем, бетінен сүйем. Бұрын оның бәрін істемеген екем. Қазір балаларыма да күнде сендерді жақсы көрем деп айталам. Оның бәрін іспен көрсетуге тырысам. Немерелеріме өте мейірім беруге тырысам. Жақсы, өте сондай білім жағынан болсын, мынау рухани алып жатқан байлығым жағынан да аз да болса сол немерелеріме кішкене болсын үйретуге тырысып жатырмын. Мен бүгінгі күні, мен ойлаймын, мен жоғарғы күштің сүйікті құлымын. Маған осындай аман, есен қалтырғаны үшін, осындай жаңа өмірдің дәмін тату үшін, жақсылық жасау үшін мені өмірді қалтырған шығар деп ойлаймын, аман есен қып. Сондықтан жоғарғы күшке өте көп рахметімді айтайын. Ал енді кішкене азда болсын осы топқа келіп, қандай қиыншылық көргенім туралы да айтқым келеді. Ең бірінші
келген бетте барлық адамдар орысша сөйлейді екен. Мен өзім қазақ ауылында өскенмін, қазақша мектеп бітіргенмін. Маған сол жері өте қиынға түсті. Қазақша ойымды жеткізгім келеді, бірақ мені кім тыңдайды, бұл жерде мені кім түсінеді? Мен бәрін түсініп отырсам да, барлық адамда, бірақ менің өзім сөйлеп, мынау ішкі дүниемді шығару үшін өте қиын болды. Жан дүнием кереметтей қиналды, бірақ сонда да маған алға баса бер, ештеңеден қорықпа, жаңағы қорқынышқа қарсы жүр деп осылай топ мүшелері өздерінің ақылын айтты. Сол арқылы ақырын күнде кішкентай қадамдармен жаңағы бағдарламаны да орыс тәлімгеріммен бастадым. Кітап, қазақша кітап бар екен, бірақ бәрі орысша кітаппен жұмыс істейді екен, бәрі орысша өз ойын жеткізеді екен, бәрі орыс тілінде болған соң біраз қиналдым. Өте 2 жылдай қатты қиналдым. Мен сияқты осы жерде топ мүшелерінің арасында тағы да 1-2 адам болды қиналып жүрген, ойымызды жеткізе алмағандықтан жаңағы топта өзіңді бөтен адам сияқты санайсың. Қанша жерден ауруымыз бір болғанмен, бірақ мына ойыңды жеткізе алмаған қиын болады екен. Содан күннің бір күнінде сол өзіміз жаңағы қиналып жүрген адамдарымыз бар, жаңағы басқа да топ мүшелері бәріміз ақылдаса келе қазақ тобын ашайық, осы өзіміз сияқты тағы да қиналып жүрген алкоголиктер осы топқа келеді ғой деген оймен қазақ тобын аштық. Қазір осы Нұр-Сұлтан қаласында қазақ есіл деген тобымыз бар. Мынау қазір заманымызда мынау қалай айтсам болады, мынау карантин болып жатыр ғой. Осы карантиннің бір кішкене пайдасы да тиді деп ойлаймын бізге. Осы бір-бірімізбен қарым-қатынасымыз одан да нығаю үшін біз қазақша сол моментте қазақша онлайн қазақ тобын жүргіздік. Кәдімгідей мынау қағаздардың бәрін қазақшаға аударып, осы өзіміз сияқты қиналып жүрген бауырларымыз, қандастарымыз қиналмасыншы, осындай жолды көрсетейік, қиналғандар осы жерге хабарласын, осы онлайн топқа қатыссын. Осы карантинде біздің де осы анонимді достастыққа кішкене де бір қосқан үлесіміз болсын деп, осы қазақ тобын онлайн топты жүргізіп жатырмыз қазір. Онлайн топқа енді адам көп келеді деп айтпасам да, бірақ өзімізбен бірге тағы да орыс тобының мүшелері қатысады. Онлайн топ міне бір жылдан артық уақыт жұмыс істеп жатыр. Енді бұйырса қазақ тобы карантин аяқталған соң кәдімгі бір-бірімізбен кездесіп қазақ тобын әрі қарай да жалғастырамыз деген ниеттеміз. Бұл анонимді алкоголиктер достастығына қосқан жаңағы біз осы жерден сауығуымызды тегін алып жатырмыз ғой. Сондықтан бұл жерде міндетіміз біз сол алған сауығуымызды тегін қайтаруымыз керек. Сол үшін мен ойлаймын, біз еңбек етіп жан-жақтағы біздің алкоголиктер достастығымызға қол ұшымызды беру керек деп. Сол жағдаймен қазір қазақ тобы жұмыс істеп жатыр. Келем деушілерге есік ашық, телефон арқылы хабарласып, мен тағы да айтам, ауруын жасырған өлер дейді. Біздің қазақ халқы кішкене ұялшақ, ұяң, ішкі сырын ешкімге білдіргісі келмейді. Мысалы, үйінде араққұмар адам болса да, өздері қиналып атса да, сол жабулы қазан, жабулы күйінде өздері қиналып жатса да, ешкімге сырын бермей жүрген отбасылар өте көп.
сондай кезде соны білетін адамдар, не болмаса жаңағы жолдастары, әйелдері, не болмаса күйеулері, жолдастары, балалары, осындай топ бар, анонимді алкоголиктер достастығы бар екен деп, сол кісілерге құлақ қағыс етсе екен деп ойлаймын. Сол кісілер бізге хабарласып, бірге сауыққымыз келеді, шын айтқанда. Сол біздің міндетіміз, көмегіміз деп сондай ойдамын. Рахмет. Рахмет.